Өкүштан Өзбекстандык боксча Олимжат Мамасолиев. Кызыл бурчта индиялык боксчу Ариян, көк бурчтан Өзбекстан өкүлүнүн боксчусу Халимжон Мамасолиев азыр. Кемнеки түшүндүрмө жумуштарын жүргүзүп өттү, айтып өттү төрөшө. Эки боксчу да төрөшлөрүбүз дайын. Мынеки алгачкы биринчи раундубуз башталды. Азыр алгачкы раундтан ак боксчулар бир-бири менен аңдысып, бир-бирин осал түшүнү деп эрли-берли оң кол менен сол кол менен сокко жумсап көрүүдө. Мынеки алгачкы раундтан ак индиялык боксчу өзүнүн белсенділігі менен көзге түсүп жатыр. Өзбекстандык боксчу да оңой шагылатын жаңгы эмес азыр. Әдетте алғашқы раунд дәл осылай өтет. Боксшылар бір-біріне қарса тоқтамастан соққа жұмсап бар күшін алса алғашқы раундты сарп етіп бірінші раундтан ақ айқын басымдылықты өздерін алып алғысы келеді қазір. Сол жолда екі боксшы да әрекет етуде. Қазір я мінекей өзбекстандық боксшы барынша белсенді қимылдауда. Мінекей тағы да бір соққысында арта білді қазір. Соққыларды бірінен соң бірін жасауда. Эңел боксшы бір жойқын соққыдан аман қалды қазір. Өзбекстандық Мамасолиев Олимжаннан тағы бір соққысын өткізіп жіберді. Да көз көрмес ашық айқасқа кіріскен секілді. Мінекей қазір өзбекстандық боксшының қарсыласын қысып алып қалып тығырыққа тіреп жатқаны көріп отырмыз. Қай тұстан болса да соққы беріп үлгеріп жатыр қазір. Индиялық боксшы да барынша қарсылық танытып қорғанып бағуда. Неге қарсы алаңнан бұрышына тіреп алып қарсыласын соққының астына алуда қазір. Сол қолмен оң қолмен кезек кезек алма кезек соққы жасап қарсыласын алғашқы раундтан ақ басып тастағысы келеді қазір. Мысын басуға барынша тырысуда. Мінекей өзбекстандық боксшы тағы да бір соққы жұмсап үлгерді. Мінекей алғашқы раундтың өзінде осындай белсенділік, дәл осы белсенділікті үшінші раундқа дейін жеткізе алар ма екен? Мінекей алғашқы раунд осымен аяқталды. Қазір төрешілердің шешімін көреміз. Дәл солай, иә, ешқандай күмәнсіз өзбекстандық боксшы айқын басымдылықпен алғашқы раундты өз пайдасына еншіледі. 5-0. Мінекей екінші раундта басталды. Боксшылар ашық айқасқа кірісе кетті. Төреш өзбекстандық боксшыға төреші ескерту жасады бұл жерде. Қазір индиялық боксшыға барынша күш жігерін осы екінші раундта көрсетіп есепті теңестіріп кету керек. Олай болмаған жағдайда екінші раундта алғашқы раундтағыдай нәтиже тіркелетін болса, онда
Индиялық боксшының жағдайы күрт нашарлап кетеді қазір. Неге қазір өзбекстандық боксшының қалай белсенді түрде қимылдап пай тұстан болса да қарсыласына соққы тартып жатқанын көрудеміз. Мінекей тағы бір соққа, оң қолмен жойқын соққына қарсыласына дарта білді қазір. Мінекей екінші раундта өз пайдасына жазғысы келеді, осылай үшінші раундта емін-еркін өзінің бокс өрнегімен өткізіп бүгінгі Азия чемпионатының финалында топ жарғысы келеді бұл боксшы. Қазір яб неге осынан сатылып шығып сол қолмен қарсыласын соққы дартты. Бірнеше секунд ішінде бірнеше соққы дартып үлгерді. Қазір екінші раундта да барынша жан алысып жан берісіп индиялық боксшыға қарсылық көрсетуде. Қазір неге көріп отырсыздар қандай әдемі бокс өрнегін көрсетіп жатыр. Қазір соққысын өткізіп жіберіп өз соққы дартып қарсыласын барынша тығырыққа тіреуде. Индиялық жанкүйерлер де қазір отандасының жеңіліп жатқанын біледі. Барынша айқайлап рухтандырып бір таңғажайып нәрсе күтеді қазір. Айта кетейік, бұл индиялық Алиям мен Амасолиев Алимджоннан арасындағы кездесу 23-ші кездесу болып тіркелді. Екінші раундта өз мәресіне жетті және өзбекстандық боксшы бүгінгі Азия чемпионатының финалында айқын басымдықпен жеңіске жетеді. Шешуші раунд, соңғы раунд бүгінгі 92 килограмм салмақ дәрежесіндегі неге асықпайды, аптықпайды өзбекстандық боксшы, өйткені ұпай түгелі барлығын қоржына толтырып алды қазір. Сондықтан әлсін-әлсін соққы тартып қарсыласының жойқын соққыларынан қашып құтылып үшінші раундта өткізіп алса болғаны қазір. Әт, қазір тек үшін сарп етпей барынша қорғаныста мығым ұстауда қазір. Ал индиялық боксшы шаршап қалды ма, күш-жігері бойында емес екенін қазір көріп отырмыз. Мінекей қарсыласын осылай әлсін-әлсін үркітіп алды қазір. Мінекей көріп отырсыздар, соққа жұмсайтын сыңай танытып өзбекстандық боксшы қарсыласын үркітіп жүр. Тағы бір соққысын мінекей қарсыласына дарта білді өзбекстандық боксшы. Барынша соңғы сәтте тырысып бағуда қазір. Дегенмен Мамасулиев Олимджонның белсенділігі индиялық боксшыны қазір қысбақ қалуда. Үшінші раундтың уақыты
сырғып өтіп жатыр. Лениялық боқшы өзін жоғалтып алған секілді көрінеді. Өткені қазір еш шара қолдан алмауда. Неге осылай әсін-әсін жек соққылар мен. Өзінің классикалық түрде бокс өрнегін көрсетуді. Және солай қарсыласына күтпеген жерден соққы дарта білуде қазір. Мінекей санаулы секундтардан кейін біздің үшінші ақтық раундымызда аяқталады. Я! Өзбекстандық бапкерлерде қуанышта. Дәл осылай өзбекстандық боксшы Азия чемпионатының алтынын қанжығасына байлады. Азия чемпионатының күміс жүлдегері атанды қазір.